Армағайын, бүгінгі онлайн сұхбатымызда Кербұлақ ауданының әкімі Махабат Бигелдиевпен әңгімелесеміз. Махабат Садуақасұлы, менің даусым сізге анық естіле ме? Сәлеметсіз ба? Иә, жақсы естіліп тұр. Ел жұрт аман баға, қалдарыңыз қалай, қазіргі індеттегі ауданның ахуалы қалай болып жатыр? Аман есен біз, Айнұр, шүкір, ел тірлігін жасап жатыр. Енді мына жұқпалы аурудың айналасында көптеген қиындықтарға осы ауру басталғанда ел орынды деп есептейміз. Біраз қиыншылықтарға тап келтірді. Бірақ бүгінгі күні тірі адам тірлігін жасап жатыр. Ел өзінің басты шаруашылықтарымен айналысып жатыр. Енді қазіргі уақытта коронавирустық инфекциямен біздің ауданда 116 адам ауырды. Оның ішінде симптомды түрі 45, симптомсыз 71 науқас. Бүгін күнге жазылғандардың саны 109. Үй карантинінде 5 адам жатыр. Талдықорғанның жұқпалы аурулар стационарында 1 адам жатыр біздің ауданда. Бұл ауру біздің ауданда түбегейлі тоқтады деп айта алмаймыз. Белгілі бір себептермен ақырындап анда-санда бұл аурудың тіркелу мәселелері болып тұр біздің ауданда. Қиыншылығын елмен бірге көріп жатырмыз. Қанша қаржы бөлініп еді осы ковидпен күресу үшін сіздерде? Ковидпен күресу үшін республикалық бюджеттен 90 миллион 700 мың теңге бөлінді. Бұл медициналық қызметкерлердің жәрдем ақылары. Облыстық бюджеттен 15 миллион теңге бөлінді. Осы бүгінгі күнге дейін, сәуір айынан бері бүгінгі күнге дейін. Жергілікті бюджеттен 30 миллион 500 мың теңге бөлінді. Оның ішінде жаңағы карантиндік стационарда жатқан адамдар төсек орынмен қамтамасыз ету, тамақтануы деген сияқтыға 15 миллион 500 мың теңге. Ал инфекция жұқтырғандармен қарым-қатынаста болған адамдарды оқшаулау мақсатында оған бөлек 15 миллион теңге бөлінді. Орталық аурухана тарапынан біздің ауруханаға 79 миллион 900 мың теңге бөлінді. Бұл мәселелер әлі де бөліну үстінде. Біздің тиісті сұранысымызға байланысты ешқандай кедергісіз бөліну үстінде. Екінші толқынға дайындықтарыңыз қалай енді? Енді екінші толқынға дайындық. Бұл енді басында жаңа айттым ғой, бұл бір оқыстан келген дүние болды. Басында азды көпті көптеген қиыншылықтарға ұшырадық, бірақ бүгін күні біраз кемшіліктеріміз түзелді, біраз қорымыз жасалды деп айтуға болады. Ең бастысы қазір көлік қоры жасалды. 19 жаңағы санитарлық автокөлік ремонтанды бүгін күнгі халыққа қызмет жасап жатыр. Бір жылжымалы медициналық кешен берілді осы жақында жаңадан. Облыстан, иә. И бір Соболь жедел жәрдем көлігі берілді. Тағы да облыстан осы екінші толқынның алдын алуға 15 миллион теңге қаражат бөлінді. Және бүгінгі күні біздің басты қиыншылығымыз болған Сарыөзек ауылындағы орталық ауруханаға орталықтандырылған оттегі станциясы салынып жатыр. Осы 5-10 күнде бұл жұмыс аяқталады. Бұл дегеніміз осы балансаға түскен адамдар оттегімен толықтай қамтамасыз етіледі деген мәселе. Енді осы эпидемия басталған кезде біз оттегі концентратор деген не екенін білмедік. Қазір бізде осының 39 аппарат сатылып алынды. Және мына демеушілердің көмегімен біздің ауданға әкелінді. 10 өкпені жасанды жеделдету аппараты алынды. Жаңадан қазір тұр. Бізде 25 рециркулятор алынды. 115 жаңағы пульс оксиметр дейді. Мына нені қандағы кислородтың көлемін өлшейтін аппарат алынды. Және дәрілік заттардың 2-3 айлық қоры бар бізде, және біздің аудандағы 10 дәріханада. Бүгін күнгі
şükür жағдайымыз дұрыс. Екінші толқынның белең алмауына дайындық жұмыстарымыз бар деп есептейміз. Дәрігерлердің жағдайы қалай аға? Дәрігерлеріміз аудандық аурухана және аудандағы барлық медициналық ұйымдарда дәрігерлер бүгінгі күнге жеткілікті, бірақ кейбір мамандардың жетіспеушілігі бар. 20-дай маманның жоқтығы қазір бізге білінеді. Оның ішінде жаңағы кардиолог маманы, рентгенолог маманы, хирург маманы жоқ. Бірақ бұл мәселеде уақытында өзінің шешімін табады ғой деп ойлаймын. Бүгінгі күнгі 47 аудандағы 47 медициналық ұйымда 56 дәрігер жұмыс жасап жатыр. Орта медициналық қызметкерлердің саны 376. Енді 10 мың тұрғынға шаққандағы медициналық мамандармен қамтамасыз ету көрсеткіші бізде төмендеу 11.7%, ал облыста 22%-дің үстінде. Бұл бағытта не істедік? Мысалы, биылдың өзінде біз бір жаңа салынған үй бердік осы біздің аудандағы жаңадан келген дәрігерге. Және 4 үй осы дәрігерлерге сатылып алынып берді ауданда. Бұл мәселені келесі жылды да жалғастыруға дайынбыз. Аудандық жағы аурухананың бас дәрігерімен, облыстық жағы басқарманың басшысымен сөйлесіп отырмыз. Біз келесі жылда дәрігер мамандарына қазір үй салып жатырмыз. Ауданда 50 үй салынып жатыр. Соның біразын осы дәрігерлерге беріп, ауданды мамандармен қамтамасыз етуге жұмыс жасалып жатыр. Енді шаруашылыққа келейікші аға. Күздік бидайды қарасында қалдырмай жинап үлгердіңіздер ме? Жинап үлгердік. 16,5 центнерден айланды. Былтырғыдан төменбіз. Енді мына табиғаттың қолайсыз жағдайы бар. Ана карантин кезінде 1-2 ай осы шаруашылықтардың біраз қарым-қатынаста болмай тұралап қалды. Тұралап қалғанына байланысты, но ең көп кедергісі осы мына табиғаттың, жаңбырдың, жауын-шашынның жоқтығына байланысты. Бірақ қол қусырып отырған жоқ, түгі жоқ деп айта алмаймыз. Ел өзінің ырзығын жинап алды. 92 мың гектар алқапта егін егілген. Қазір күздігіміз егіліп бітті толықтай. Ел өзінің межелеген жұмыстарын атқарып жатыр. Мал шаруашылығында да солай. Шөп, жем деген мәселелерімізді толығымен жинап алдық. Қысқа дайынбыз деп есептейміз өзімізді. Азық-түлік бағасын қалай реттеп жатсыздар? Қазір біз елімізде қымбатшылық мамандардың айтуы бойынша пайыздап ақырында көтеріліп келе жатыр. Сіздер осыны қалай реттеудесіздер? Енді аудан бойынша әлеуметтік маңызы бар азық-түлік товар бағаларының шекті бағадан аспауы бойынша біздің ауданда апта сайын Нұр Отан партиясының аудандық филиалымен аудандық мәслихат және ауылдық округ әкімдерінің өкілдерімен бірлесіп барлық сауда нысандарындағы тауарлардың бағасына мониторинг жүргізіледі. Баға шекті бағадан аспат деп айту орынсыз шығар, ондай моменттер болды. Бірақ 2009 жылдың қараша айынан бастап ауданның бір наубайханасымен біз 95 теңгеге бекітілген нанның бағасы бойынша бірінші сұрыпты арзандатылған бидай ұнын жеткізіп беріп отырдық. Осындай келісімдер жасалынған. Бүгінгі таңда біздің наубайханада 90 тонна ұнымыз бар. Аудан бойынша барлық азық-түлік әлеуметтік маңызы бар барлық азық-түлік тауарларын жеткізу бойынша жұмыстар жүргізіліп тұр. Бұл бақылауда. Сонан кейін жаңағы Азия Агрофуд деген акционерлік қоғамның ұны бар, Бірлік бар агрофирмасы және басқа да макарон өнімдерін өндіретін мекемелермен келісім шартымыз бар.
Және облыстық СПК дейміз тұрақтандыру қоры арқылы қант және күріш өнімдері жеткізіліп, кешегі біздің қиын қыстау сәттерде азық-түлік бағасының шарықтап кетпеуіне көптеген жұмыс жасалынды ауданда. Бұл бақылауымызда. Кейбір кәсіптер жабылып жатыр карантинге байланысты. Соған орай жұмыссыздық мәселесі сізде орын алып жатыр бүкіл елімізде. Сіздер осы мәселені қалай шешудесіздер? Бұл мәселе болды, жасыратын шаруа емес. Енді ауданның бас дәрігерінің қаулысы, облыстық санитарлық бас дәрігерінің қаулысы және республиканың бас дәрігерінің 57-ші қаулысына сәйкес біздің ауданда да барлық жерде де жаңағы көптеген орта және шағын бизнес мекемелерінің жабылуы болды. Оны жасыра алмаймыз, себебі адам көп шоғырланатын мекемелерді жабуға тура келді. Бұл сол елдің өзінің денсаулығына керек болды. Осы мәселеде аздаған мейрамхана деген бизнеспен айналысатын елге қиындық туды. Бірақ бүгінгі күні сол кейбір мейрамханалар басқа бағытта жұмыс жасап жатыр. Біреу жаңа құрылыс магазині болып кетті, біреу жаңа қонақ үйге ауыстырылды. Бірақ ауданымызда мысалы былтырмен салыстырғанда былтыр 3345 шағын және орта кәсіпкерлік субъектілері қызмет етсе, биыл 3310. Сонда аздаған санның азайғаны көрініп тұр. Бірақ ауданымыздың халық санының 11.4% осы шағын және орта бизнес саласында өзінің табысын табады. Және заман талабына сай енді көбісі басқа бір салаларға, басқа бір бағытқа бейімделіп жатыр. Көбісі жұмысын онлайн жаған. Қашықтан жұмыс жасалып жатыр. Жеткізіп беру жаңағы онлайн заказ алып, сонымен жеткізіп беру бағытында да кішкене бейімделіп қалдық. Басында аздаған қиыншылықтар болғанмен, бүгінгі күні сол мейрамхана, сол кафе сіздің таңдаған тамағыңызды үйіңізге алып келіп беріп отыр. Кішкене заман талабына сай жаңағы бейімделіп жатқан жағдайымыз бар. Ал енді былай бір жұмыссыздық саны көбейіп, жұмыссыздардың саны көбейіп жатқан жағдай жоқ. Бізде ондай халық көп тоғысқан аудан емес қой бұл енді. Ауданымызда жаңадан ашылып жатқан өнеркәсіп өрімдері бар. Мысалы Алацем заводы 400-ге дейін адам алып жатыр. Әлі де сұранысы бар жұмысшыға. Біз осында жаңағы мына аудандық жаңағы әлеуметтік саламен айналысатын мекемеде тіркеледі, келіп сол тізім арқылы біз жаңағы жұмыс орнын тауып беріп орналастырып жатқан жағдайымыз бар. Жұмыспен қамту орталығы ғой айтып отқаныңыз. Жұмыспен қамту орталығы арқылы. Жаңа мейрамхана деп айтып қалдыңыз, аға той жиындарға айыппұл салынып жатыр ма? Қанша айыппұл түсті? Той жиындарға айыппұл салынып жатыр. 72 ескерту бердік осы бүгінгі дейін. 25 айыппұл және 9 іс сотқа жіберілді біздің ауданда. Енді бұл мәселеде мониторинг топ құрылған ғой. Біздің 15 мониторинг тобымыз бар, ауданда жұмыс істеп отқан. Бүгінгі дейін 908 нысан тексеріп, өзі 106 заң бұзушылық анықталды. Жаңа айттым ғой, сотқа жіберіп жатыр. Айыппұлын салып жатыр. Енді тағы да 8 мобильдік топ құрылған. Бұл жаңағы ірі-ірі елді мекендерде осы екі топ өзінің жұмысын жасап жатыр. Мынау аудан орталығынан шалғай орналасқан ауылдарда барлығы интернетпен қамтамасыз етілген ба? Бұл біздің ең осал тұсымыз. Біздің ауылда 63 елді мекен бар, 52 мектеп бар. Біздің 52 мектепте 8611 оқушы биыл жаңағы бірінші қыркүйекте мектепке барады деп есептелінді. Былтыр осы мәселе басталғанда, былтыр емес, осы биылдың көктемінде оқу процесі кезінде апрель май айларында
Бул бизге өтө көп кыйындык тугузду. Осы интернет. Студенттер кашыктыкта окуй алмады. Окуучулар жана интернет менен сабагын өткөзө алмады. Осуну эскере келе, азыр көптөгөн мына байланыш беретин мекемелер бар го, жана Altel, Kazakhtelecom, Beeline, Astel деген сыяктуу өлкө мекемелер менен келишим шарт болуп, бүгүнкү күнгө 7 ауылдын интернет жүйөсүн толуктай жасап бердик. Азыр 3 ауылдын жагы кондургу орнотулуп атып, сонда осы 1-ci декабр 1-ci 90-га дейин биз 10 ауылдын жагы интернет жүйөсүн калпына келтирип беребиз. Энди буган коса өкмөттүн колдоо менен элибиздин президенти Касым Жомарт Кемелұлы Токаевдин тапшырмасы менен барлык элди мекендердеги мектептерге, ауылдык акимчиликтерге жана ооруканаларга вольс дейбиз жагы кең жолакты жылдамдыгы көп интернет желиси тартылып бетти. Азыр биздин мемлекеттик ауылдагы Шалгай ауылдагы мемлекеттик мекемелерде эч кандай кыйынчылык жок интернет желиси. Бирок ошо менен эле маселе биткен жок. Биздин эле де 20 шакты ауылыбызда интернет бар, бирок анын биздин көңүлүбүздөн чыгатын күчү жок. Деңгээли төмөн го, дарежеси интернеттин. Деңгээли төмөн. Энди ошонун жагы деңгээлин жогору көтөрүү курулушунда көптөгөн жумуш аткарууңуз керек, и ал аткарылып да жатыр. Жумуш көп эле алдыбызда. Мен Кербулак ауданындагы маселелер менен таанышып чыктым кеше сизге сухбатка дайындалар алдында. Негизи ауданның басты маселелеринің бірі ең негізгі ол ауыз суу тапшылығы екен. Осы бағытта қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Кербулак ауданының негізгі проблемалық мәселелері ауыз суу. Бұл таза, орталықтандырылған ауыз суумен қамтамасыз етілу пайызы біздің ауданда төмен. Бирок мисалы биз кеше гана облыс акымы Амандыгы Басулу Баталовдун келеси жылгы жылдын бюджетин нактылоо жыйналысында болуп кайтып, биз өзүбүздүн ауданга келеси 2021 жылга керек каражатыбызды коргадык. Ошонун ичинде номер 1-ci маселелер болуп ошо ауыз суу проблемасы кирди. Онун ичинде биздин аудан орталыгы Сарыжүк ауылындагы ауыз суу проблемасы. Сарыжүк ауылынын ауыз суу проблемасынын маселесин чечүү багытында Сарыжүк ауылынын ауыз суунун 4-ci кезеңинин жобалоо сметалык кужаттары дайындалып, экспертизадан өттү. 1 миллиард 73 миллион теңгеге азыр колумузда проект сметалык кужатыбыз бар. Энди республикадан осу ауылга каржы суроо жумуштары жүргүзүлүп жатыр. Кеше бул өңүр башчысына жеткизилди. Бул маселе облыстык жана экономика башкармасынын башчыларына кеше айтылды. Быйыл мисалы 2020 жылы 10 жаз Долоналы, Шанханай деген ауылдардын орталыктандырган таза ауыз суу менен камтамасыз этүү үчүн жумуштар жүргүзүлүп, бүгүнкү күнү жумуштар бизге тапшырылып, аякталынып, орундалууда. Бул биздин басым багытыбыз. Бул биздин башчыларыбыздын тапшырмасы, бул элдин талабы. Осы 1-2 жылда 90% үстүнө ауыз суумен камтылууга чыгуубуз керек. Осыган осы багытта жумуш жасообуз керек. Бул проблеманы билебиз. Быйылгы жылы сиздер Майтөбе мал базарын ашкан экенсиздер. Көбүнесе казыркы кезде керисинче базарлар жабылып жатыр, кәсіпорындар жабылып жатыр деп жаңа айтып жатырмыз ғой. Бұл базарды ашу қиын болған жоқ па? Қазіргі ахуал қандай жаңа ашылған базардың? Бұл біз ауыл шаруашылығы ауданымыз. Біз енді басқа кейбір аудандар сияқты өнеркәсібі жағы шарықтау шегіне жеткен, басқа да бір логистикалық, транспорттық логистикалық, басқа да бір темір жолдың бір бойында Бәленбай завод фабрикасымен отырған аудан емеспіз. Біз ауыл шаруашылығы ауданымыз. Ауыл шаруашылығы ауданында
Jem bar, çöp bar, mal bar. Ol maldı halk kayda barıp ötküzöt. Biz maldı Köksu ауданына барып өткіземіз. Біз малды Жамбыл ауданына барып, мал базарына барып өткіземіз. Осы тұрғыда мамандармен ақылдастып, жаңа Баясыл деген бір кәсіпкер ағамыздың қаражатын салғыздық. Осы шілде айында осы базарды ашуға тура келді. Неге? Бұл базарға ел малын шығарып, жаңағы баласын мектепке дайындай, қысқа көмір суын алады деген сияқты. Енді аяқ алысы қиындау болып жүріп жатыр. Енді ел сол мал алып әлі де сол істеп тұрған аяғынан тік тұрған базарларға қарай барғысы келеді. Бірақ жаңағы ауданның патриотымын деген азаматтар осы базарды жүргізуге бәріміз шырылдап атсалысып жатырмыз. Өзіміздің базарымыз болған дұрыс. Бүткіл санитарлық нормаларға сай. Қасапханасы бар. Басқа дүниесі бар. Қазір қонақ үй салынып жатыр басында. Сырттан келген мал сатушылар келіп демалып қонуға. Және ең бастысы жұмыс орнын ашып жатырмыз. Бұйырды. 300 орындық көлік тұрағы бар. 40 орындық жаңағы асханасы бар. Қасапханасы бар. Сондықтан енді мына біздің жем шөп аудан орталығында көрген көше тұрақ алып сатады. Жоқ, қазір сонымен реттеп сөйтіп шығарып жатырмыз. Көміріңді де сөрден сатасың, жем шөбіңді де сөрден сатасың. Бір жерден болған затты бақылауға да оңай. Сондықтан бұл мүмкін дәл осындай бір мынау жағы мынау пандемия кезінде кейбіреулер ойлауы мүмкін, енді бұл көп зат жабылып жатқанда бұлардың ашып жатқанын несі деп. Бірақ енді өмір өзінің несімен жүру керек қой, өзінің талабы дейсіз ғой өмірдің. Алабымен. Сондықтан дәл осы мал базары осы ауданға зиян келтірмес деп ойлаймын. Сіздерде Аласем деген цемент зауыты бар, иә? Қазақстан мен Сингапурдың бірлескен жобасы ғой деймін, егер қателеспесем. Осы зауыттың жаңағы әлеуметтік желілерде экологияға зиян туралы көп айтылады екен. Жүк көліктерінің жолдарын бұзып жатқанын жайлы айтылады екен. Осыған байланысты тоқталып өтсеңіз, қаншалықты рас осы ақпараттар? Аласем заводы салынып бітті. Енді жағы салтанатты түрде ашылуы жоспарлануда. Пробный дейміз ғой. Жағы алғы, ең алғашқы жағы өнімі нарыққа шықты. Жағы сапасы, басқа да мәселелер туралы мамандардың оң несін алды. Бағасын. Бұл Аласем деген завод біздің аудан үшін, мына Кербұлақ ауданы үшін, бұл мен өзім ойлаймын, бұл бір аспаннан түскен бақыт. Неге? Біріншіден 400 жұмыс орны. Оның ішінде бірде екілі шетелден келген маман болмаса, қалғаны бәрі осындағы біздің елдің, біздің жұрттың жергілікті бала шағасы жұмыс істеп жатыр қазір. Екінші салық. Мысалы Кербұлақ ауданы былтыр бір жылда бәріміз жабылып жатып 2 миллиард салық жинағанбыз. Бүткіл аудан бойынша. Бұлардың өзі бір өзі бізге жылына 2 миллиард салық береді. Бүгінгі күннің өзіне уже 600 миллион теңге бізге салық берді. Былтыр 2019 жылы бізге 46 миллиард теңге инвестиция берді. 12 миллиард құрылыс жұмыстарының көлемін көбейтіп берді бұл бізге. Тек қана пока бұның бізге беріп жатқаны 10 плюс. Ал енді экологиясына келсек, бұл құрылыстың фундаменті құрылып осы біткеніне дейін мен басқасында өзім жүрдім. Ауданның тұрғыны ретінде. Менің ойымда да болды осы. Бұл қалай болар екен, жаңағы от жанса, түтін шықса, бұл қалай болар екен деген біздің көңілімізде жүрді бұл мәселе. Бұл тұрғыда, бұл заводтың салыну барысында көптеген мәселелер көтерілді. Бұл өңірлердің несінде елдің арасында мұндай әңгімелер болды. Біз
Ауыл ақсақалдары сол төңіректің жаңағы басқа түрлі азаматтары бірге барып жиналыс өткіздік. Біздің бірде екілі адам Тәжікстан мемлекетіне дейін барып келді, осындай заводты көріп, бұл қалай болар екен, мұның аяғы қалай болар екен, соңы қалай болар екен деген сияқты күмәнді ойларды сейілту үшін. Сондықтан завод былтыр тура осындай 90 айында бірінші рет от жағылды. Жаңағы ағаларымыз ертіп бәріміз бардық осы. Мына жерде жатқан қар қапқара болып кететін шығар жаңағы. Күлдің жаңағы ұшқындары түсіп сондай бірдеңелер болар екен деп бардық. Жоқ, ешқандай ондай мәселе жоқ. Бүткіл эколог мамандар келіп тексерді. Республика деңгейіндегі мамандар, біздің облыс деңгейіндегі, аудан деңгейіндегі осы экология саласында айналысып жүрген мамандардың бәрі барып тексерді. Себебі бұл заводтың салыну процесінде 400-гі болу керек екен. Жаңағы мына түтінді тазалап ауаға жіберетін фильтрлер деп қояйықшы енді. Сүзгілер. Біз елдің жаңағы сұранысы бойынша, жаңағы мамандардың сұранысы бойынша 12-сін қойғыздық бұларға. Қосымша. Бұлар өздерінің шығынын өзін алып 12-сін қойды. Қазір сол заводтан түтін шығып тұр ма, түтін шығып тұрмай ма, соны ешкім білмейді. Бірақ міне жанып тұрғанына бір жыл болды. Мен бір адамның жаңағы бір маманның осы бір экологияға келтірген зияны туралы айтқан сөзін естімедім. Шағым түскен жоқ дейсіз ғой. Шағым түскен жоқ. Енді жол туралы мәселеде шағым түсті. Бұл шағымды біз өзіміз түсірдік, біз өзіміз көтердік бұл мәселені. Себебі бұл заводтың шикізаты біздің Алтынемел деген ар жақтағы асуды білесіздер. Соның ішінен известняк, соның ішінен алынып келінеді. 51 километр қашықтықтан тасымалданады. Бұл кәдімгі ауыр салмақтағы ауыр жүк таситын автомашиналармен тасылды. Біздің жаңағы мына Сарыөзек Көктал Қарғос деген тас жолының біраз әлсіз бөліктерін жаңағы бұзуға әкелді бұл машиналардың жаңағы жүк тасымалдауы. Бұл мәселеде дөңгелек үстел болды. Заводтың өкілдерімен, облыстың мамандарымен, жаңағы облыс басшысы Амандығы басының тапсырмасымен біз отырдық бір емес бірнеше рет. Бүгінгі күні бұлар өздерінің келтірген залалын қалпына келтірді, ақшасын шығарып тиісті жаңағы жол мамандарын қосып, жаңағы жол жөндеу мекемелерін қосып бұл мәселені осы соңғы 5-10 күндіктерде бітірді. Бірақ түбегейлі біткен жоқ бұл мәселе. Түбегейлі біткен жоқ. Бұлардың алдына шарт қойылды. Қандай шарт? Бірінші, мына біздің жолдан бөлек жанына қосымша жол саласың. И сол жолмен жаңағы шикізатыңды тасисың деген шарт қойылды. Бұлар келісті бұл шартқа. Ол бағытта проектті сметалық құжатын дайындау ісіне кіріседі енді. Екінші шарт қойылды. Осы жолмен тасисың, бірақ осы жолдың ремонтталуына жылда өз үлесіңді қосасың. Мамандар көрсеткен жаңағы қаржыны, мысалы жаңағы солардың сұранысы бойынша мысалы бірдеңеше миллион теңге бересің дейді. Сен оны бересің. Келісесің ба? Келісем. Бұл шартқа да келісті. Үшінші шарты жаңағы шикізатыңды ел сияқты жаңағы жеңілдеу көлікпен тасисың. КамАЗ көлігімен тасисың. Ол КамАЗ көлігі қанша тиесең де 10 тоннадан артық ала алмайды. Сондықтан 10 тонналық жүк ана жолды құртпайды. Осы үш шарттың қайсына келісесің, жұмыс жасайсың? Қайсына? Егер үшеуіне де келіспесең, онда біз сіздердің жаңағы тасымалдаушы көліктерімді тоқтатамыз деген шарт қойдық. Қазір осы үш шарттың қайсысымен біз келесі жылы жұмыс жасаймыз. Осы бағытта үлкен жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бірақ біздің қойған шартымызға, біздің қойған талабымызға ешқандай қарсылық көрілген жоқ. Сондықтан біз өзімізге келіп тұрған инвесторымызды, өзімізге келіп тұрған салығымызды, өзімізге келіп тұрған жұмыс орнымызды көкірегін арға итермеуге біз де жұмыс жасауымыз керек. Сондықтан бір барлығымызға жаңа пайдалы бір тұжырымға келетін шығармыз деп ойлаймын. Бұл завод жағдайы осылай.
Махабат мырза, сиздерде Кербұлақ ауданында жұқпалы аурулар ауруханасы қазір күрделі жөндеуге байланысты жабылған ба? Осыған байланысты әлеуметтік желіде мен тұрғындардың шағымын оқып қалдым. Дәл індет кезінде жаңағы аурухананың жабылғанын есі Талдықорғанға баруға тура келіп жатыр деген секілді. Осыған түсініктеме беріп өтсеңіз. Біздің ауданда орталық аурухана бар. Оның ішінде жұқпалы аурулар бөлімшесі. Аха. Бөлімі ғана бар. Бізде инфекционный дейміз ғой, жұқпалы аурулар стационары или жұқпалы ауруханалар. Арнайы больница болған емес пе? Арнайы больница жоқ. Бізде оның инфекционный отделениесі ғана бар. Кешегі жағы көпшілігіміз ауырған кезде бұл отделениені осы аурухананың күшімен және бірдекілі демеушілердің күшімен біз жасадық. 30 орынға дейін бұл больницамыз ашылды. Бұл отделениеміз, больницамыз емес, кешірім сұраймын. Бөлімше. Бұл халыққа қызмет жасады. Жаңағы біз көпшілігіміз ауырған кезде. Бұл отделение бүгінгі дейін де жұмыс жасап тұр. Бүгін де жұмыс жасап тұр. Бұл жаңағы жұқпалы аурулар бөлімі болып жұмыс жасап тұр. Больницамыз өзі бөлек жұмыс жасап тұр. Бірақ сол біздің орталық аурухананың аумағында, территориясында орналасқан бұл бөлімше. Енді бұл біздің заман талабына сай керемет жұмыс істеп тұр деп айта алмаймыз. Оған қазір проектінің сметалық жоба жасалынып жатыр. Ол биыл бітеді, ол жоба. Осы 90 январь айында бітеді. Кешегі біз жаңа айттым ғой сөзімнің басында, сұхбаттың басында бұл бұл бөлімшенің ағымдағы емес күрделі жөндеуіне біз кеше қаржы сұрадық. Енді бұл қаржы берілуі мүмкін, егер жаңағы осы қаржы бөліну процесінің уақытысында жаңағы жобасы аяқталса. Бұл мәселеде кеше айтылды. Ал енді бағана сөзімнің басында айттым ғой, жаңағы қанша жаңағы өкпе желдеткіш аппаратымыз бар, қанша жаңағы кислородный концентратымыз бар. Бізде ондай материалдық базамыз жақсы, дәрі дәрмегіміздің қоры бар, бірақ мына жаңағы инфекционный больницада жұмыс істемейді деген сөз дұрыс емес. Енді жаңа сөзімнің ортасында айттым, көпшілігіміз ауырғанда деп. Мысалы енді біздікі 30 орын болса, ауырған адам саны 50 болса, оның 20-сы енді кезегін күтіп тұрмайды ғой. Оның барлық облыстық жаңағы денсаулық басқармасының жаңағы бұйрығымен Талдықорғанға жіберуімізге тура келді. Біріншіден Талдықорғанда маман бар, екіншіден ол кезде ол жерде материалдық базасы дұрыс, үшіншіден ол кәдімгі жұқпалы аурулар ауруханасы болып жаңағы есептелінеді. Сондықтан бүгінгі күнгі өз ауырған адамдарымызды, өз науқастарымызды емдеуге өзіміздің шамамыз бар. Жақсы түсіндіріп бердіңіз. Рахмет аға, бізге сұхбат бергеніңізге, ісіңізге береке мен сәттілік тілейміз. Сіз бен біз онлайн жағдайда емес, бет-бет отырып сұхбаттасатын күнге жетейік. Рахмет. Құрметті көрермен, Жетісу арнасынан онлайн сұхбатты тамашаладыңыздар. Бүгін бізде қонақта Кербұлақ ауданының әкімі Махабат Бигелдиев болды. Аман, сау болайық.